Құрметті оқушылар, енді төртінші есепті қарастырайық. Дөңгелек 2 метр радиан бөлінген секунд квадрат тұрақты бұрышты менен алады. Қозғалыс басталғаннан кейін 0,5 секунд уақыттан кейінгі дөңгелектің толық үдеуі 13,6 метр секунд квадрат болса, дөңгелектің радиусы неге тең дейді. Жақсы балалар, бізде көп балалар ана 45-ші беттің аяғындағы формуланы қолданған, бірақ та біріншісінде қалай істейміз деп сұрап отырсыздар, оны тікелей қоя салмаймыз, біраз формулаларға түрлендірулер енгіземіз. Жақсы, сонымен берілгенін айта қойыңдар. Нөмір 4-ші есеп. Берілгені дөңгелек тұрақты бұрыштық үдеу десе эпсилон тең болады 2 радиан бөлінген секунд квадрат. Уақыты тең болады 0,5 секундқа тең. Дөңгелектің толық үдеуі дейді. Үлкен Т деп белгі қояйық. Толық үдеуді 13,6 метр бөлінген секунд квадратқа тең дейді. Осыдан табамыз нені дейді? Дөңгелектің радиусы неге тең дейді. Жақсы, енді формуланы көрейік. Формула қандай? Біз бұрын жүзді қозғалыста В тең болады, В0 қосылған минус АТ деп жаза беретінбіз. Енді біз қисықты қозғалыста бұлай салыстырып алуға болады балалар. Омега тең болады, омега 0 қосылған минус эпсилон Т деп. Осылай алуға да болады. Енді қозғалыс басталған мезетте десе, онда омега 0, яғни еркін қозғалған сияқты көрініп тұрады бізге. Омега 0-ге тең болса, онда бізде омегамыз тең болады. Ол эпсилон көбейтілген Т-ға тең болды міне. Эпсилон Т-ға тең болды. Бірден осы жерде омеганы тауып алайық, не болады екен? 2-ні көбейтеміз 0,15-ге, онда омегамыз 1 рад бөлінген секундқа тең болды балалар. Енді кітапта бізде толық үдеуді табу үшін формула қандай? Толық үдеуді табу үшін түбірдің астында нормал үдеудің квадратын қосамыз, тангенциал үдеудің формуласын. Енді осы формуланы бұлай жазуға да болады балалар. Тең болады, бұл үлкен Т толық үдеуі тең болады, түбірдің астында омега R-дің квадраты қосылған эпсилон R-дің квадраты деп алуға болады. Енді осыдан түрлендірулер енгіземіз. Онда бұлай істесек, Т-ның квадраты тең. Анау квадратталады, мынау квадратталады. Немесе бұлай жасауға да болады. Қосылған эпсилон R-дің квадраты жарайды. Осылай жасайықшы. Омега квадрат, R квадрат, эпсилон квадрат. Мынау өз квадраты, өзінің квадраты бар, балалар. Мына жерде квадратының квадраты. Квадратының квадраттағанда ол 4 дәреже болады. Мынау жақшаның сыртында квадраты. Енді біз істейік. Бізге табу керек R-ді. R-ді табу үшін не істейміз? Түбірдің астында. Қарайық, мынау квадрат, мынау квадрат. Ал аты бізде бар. R-ді табу керек. Мына R-ді жақшаның алдына шығаруға бола ма? Болады. Еше квадраты болса, оны түбірдің астынан да шығаруға болады. Сонда бізде бір формула шығару керек. Мынандай R тең болады. Толық үдеуді бөлеміз омеганың 4 дәрежесіне, қосамыз бұрыштық үдеудің квадратына. Осылай шықты міне балалар. Толық үдеу бізде 13,6 болған. 1-дің 4 дәрежесі 1 қосылған
2-нің квадраты 4 бізде. 4. Так, есептейік енді. 5. 5-ті түбірдің астынан шығарып, 13-тен бөлейін. Так, сонда менде шығып тұр 6,077 метр. Шығады екен, міне бұл бізде қисықты қозғалыс тақырыбының 3-ші есебінің шығарылуы балалар.